Қазақпарат халықаралық агенттігіне бүгін 100 жыл. Алғаш Орынборда телеграф агенттігі болып құрылып, бүгінде ірі медиа холдингке айналған ақпараттық ұйымның қарамағында қазір 9 сайт бар. Агенттік қазақстандық жаңалық тарататын интернет ресурстар арасында үздік ондыққа кіреді. Бір ғасырлық тарихы бар ұйым шетелдік жаңалықтан бастап, мемлекеттік саясат, экономика, әлеуметтік саланың қай түйткілі болмасын назардан тыс қалдырмай, ақпарат майданының алдыңғы шебінен көрініп келеді. Қазақпарат Орта Азиядағы ең ірі ақпарат агенттігі. Тәулігіне 24 сағат үздіксіз жұмыс істейді. Қазақстанның өңірлерінен бөлек Ресей, Қытай, Әзербайжан, таяу шығыс, Еуропа елдерінде меншікті тілшілері бар. Әлем бойынша ақпарат алмасатын 47 серіктесі бар. Біздің трафигіміз өте жоғары өсті. Себебі аудитория сенімді ақпаратты іздейді. Ал Қазақпарат қазір кезде сенімді ақпаратты беріп тұр. Себебі әр журналистіміздің, әр қызметкеріміздің бөлек жауапкершілік бар аудиторияның алдында, оқырманның алдында. Агенттік ел жаңалығын жаһан жұртына жеткізу үшін ағылшын, орыс, қытай, өзбек тілдерінде ақпарат таратуды жолға қойған. Сондай-ақ жаңалық шетелдердегі қандастарымызға қол жетімді болу үшін латын қарпімен төте жазуды қатар алып келе жатыр. Үлкен мінберлерден айтылатын саяси жаңағы мемлекеттік маңызы болуы мүмкін. Сосын жергілікті тұрғындардың, азаматтардың көкейіндегі олардың проблемалары туралы да ақпараттар таратылады, олардың мәселелері көтеріледі. Айтылып жазылып жүргендердің көбісі орындалып, шешімін тауып жатқандар да жеткілікті, оған мыңдаған мысал келтіруге болады. Ғасырлық тарихы бар агенттікті әлемдегі алпауыт ақпарат құралдары да мойындаған. Мерейтойға орай құттықтауларын жарыса жолдап жатыр. Бұл да қазақ елін әлемдік деңгейде жарнамалаудың жолы болды дейді Қазақпараттың қызметкерлері. Оңғар Алпысбайұлы, Мақсат Тастембеков, Қуаныш Ғалымұлы, ұлттық арна.